Бразилияда жергілікті Санта-Круз және Парана футбол клубтарының ойыннан кейін жанкүйерлер арасында төбелес болып, бір адам қаза тапты. Белгісіз біреулер әжетханадағы унитаздарды жұлып алып, жаға жыртысып жатқандардың үстіне лақтырған. Ауыр ыдыс бір адамның басына түсіп, ол сол жерде көз жұмды. Естеріңізге сала кетейік, Бразилияда өтетін футболдан әлем чемпионатына бір айдан астам уақыт қалды. Халықаралық сарапшылардың пікірінше, мұндай оқиғалар айтулы доданың қауіпсіздігіне кір келтіретіні сөзсіз. Бұған қарамастан, FIFA президенті Блаттер жарыс ойдағыда өтетініне сенім білдірді.